Бұл Дархандала жобасы біз Қазақстандар алап, еліміздің туристік әлеуетімен танысып жүрміз. Саяхат бұл күнделікті күйбең тіршіліктен бас тартудың немесе ерекше пейзаждардан әдемі фотосуреттер түсірудің жолы ғана емес. Ол әлде қайда көп нәрсе береді. Үйреншікті әлемді қайта тануға, жайлылық жағдайынан шығып, сыртқы және ішкі жаңа көкжиектерді ашу мүмкіндігі. Бұл әлем біз ойлағаннан әлде қайда кең екенін түсіну тәсілі. Ол бізге ашық болуға, әртүрлікті бағалауға және сұлулықты тек белгілі жерлерден ғана емес, өмірдің әр сәтінен іздеуге үйретеді. Біз Алтынемел ұлттық паркі бойынша саяхатымызды жалғастырамыз. Сіздерді бұл жердің көрікті жерлерімен таныстырамыз. Мы начали наш второй день. Алтынемел ұлттық саябағы бойынша екінші күні басталды. Біздің бірінші локация 700 жылдық тал. Ағаштың астынан бұлақ суы ағып жатқандықтан пайда болған. Бұл бұлақ жай ғана минералды емес. Құрамында радон бар. Білуімізше радиобелсенді радон ағаштың тамырларын мутацияға ұшыратқан. Нағыз табиғи ескерткіш деп санауға болатын бірегей ағаш. Бұл аймақтағы ең көне ағаштардың бірі ғана емес, сонымен қатар көптеген ғасырлар бойы сақталған тұрақтылық пен табиғат күшінің ежелгі символы. Өзінің салмағын өзі көтере алмай, қараңыздар, істіп жерге қарай құлап бара жатыр. Арнайы осындай тежегіштер арқылы көтеріп қойған. Негізі бір қызығы, ағаш жердің астынан тамырымен шығып, ар жағынан тағы бір бұта шығарған. Ағаштың бұтақтары қасында ғып жатқан бұлақ суына қарай қисайып ерекше сыйқырлы көрініс береді. Жасына қарамастан тал көптеген жануарлар мен құстарға пана болатын жасыл жапырақтары мен тығыз тәжімен табиғатты қуантуды жалғастыруда. Арасында Шыңғыс хан дәл осы ағаштың астында өзінің әскерімен демалған деген танымал аңыз бар. Бірақ Шыңғыс ханның бұл жерде 1219 жылы өткен ескерсек, сандар сәйкесінше келмейді. Дегенімен Қашқарияға сапары кезінде Шоқан Уәлиханов осы ағаштың арасында демалды десек, әлде қайда сенімді нұсқа деуге болады. 700 жыл бұл әжептәуір уақыт, және осы жылдар ішінде ағаш көптеген тарихи оқиғаларды, дәуірлер мен ұрпақтардың өзгеруінің басынан өткерді. Тал ежелгі көшпенділерден бастап, әртүрлі халықтар аймақты жайлаған кезеңгі уақытты, қой үстінде бозторғай орнаған уақыт пен аласапыран оқиғалардың да куәсі болды. Жергілікті тұрғындар үшін ағаш ерекше маңызға ие, ол тек табиғи нысан ғана емес, сонымен қатар мәдени мұраның бір бөлігіне айналған. Ақсақал ағаш көп бастау деп аталатын кордонның маңайында орналасқан. Бұл жерде арнайы қоршау бар. 700 жылдық ағаштың жанында жайлы шатыр бар, онда туристер демалып, тыныштықтан ләззат ала алады. Таза ауа мен тыныстап, құстардың әнін тыңдауға болады. Жергілікті наным сенімдерге сәйкес, егер сіз тал астында ағып жатқан бұлақтың суымен жуынсаңыз, ұзақ және салауатты өмір сүресіз. Бұл аймақта болсаңыз, байқап көріңіз. Ал біз Алтынемелдің сұлулығын зерттеуді жалғастырамыз. Қазір жанар таудың қатып қалған магмасының ішіндемін, аңғарыңыздар. Шынымен де солай, Алтынемелде осындай да локациялар бар. Бұл Кату тау тауы. Бұл жердің сұлулығын геологиялық тілмен бұлай сипаттауға болады. Кату тау, лавалар, туфтар, реалиттер, андезиттер, дациттер. Диабаздар базальттардан тұрады. Кейбір жерлері перм және триас, интрузиялар граниттерінен түзілген. Қарапайым тілмен айтқанда, таулар Перм кезеңінде шамамен 240 миллион жыл бұрын атқылаған екі ежелгі жанар таудың арқасында пайда болған көрінеді. Не
Есть несколько версий происхождения, но основная то, что здесь был огромный. Бұл жердің пайда болуына байланысты бірнеше нұсқа бар. Ең бастысы осы жерден бірнеше шақырым жерде алып жанартау атқылаған. Соның салдарынан мына әдемі ерекше жартастар пайда болған. Көріп тұрғандарыңыздай, барлық жартастар қызыл түсті. Бұл темір кенінің мөлшері көп деген сөз. Они ржавеют и вот образуют такой рыжий, бордовый, красный цвет. Бұл жерде әр тас өз тарихын айтып тұрғандай, ежелгі дәуірдің бөліктері базальт пен андезиттің алып қабаттары, табиғаттың көркем туындылары сияқты таңғаларлық пішіндерді қалай қалыптастырғанын көруге болады. Бұл анау Бұратау ұлттық саябағындағы Жаушоқ тауларында сияқты ол жерде құстар осындай табиғи құстарға ұя салады, мұнда да солай болуы әбден мүмкін. Қатутау алтын емелдің ең кең және ең биік шөлді таулар жүйесі. Жоғарғы бөлігі 1630 метрге жетеді. Лава таулары бұл аймақтағы қарқынды жанартаулардың белсенділігінің нәтижесі. Вообще, в целом, первый раз я в Алтын Емеле. Очень рад здесь быть. Жалпы Алтын Емелге алғаш келіп отырмын. Бұрыннан бері келгім кеп жүрген. Керемет жерлер, айғай құм. Өкінішке қарай, әнін тыңдай алмадық. 700 жылдық тал, тіпті ерекше. Өте көп туристерді кездестірдім. Бір қызығы шетелдіктер. Демек, бұл жер оларға қызықты. Мына жерде ерекше. Жаушы құтауына ұқсайды екен. Жанартаудың қалдықтары ерекше, құдды бір басқа планетада жүрген сияқтысын. Фантастические чувства, как будто мы на другой планете находимся. Мне очень понравилось. Здесь я нахожусь. Маған өте ұнады. Алғаш рет келіп отырмын. Негізі жаңа жердің бәрі қызықты ғой. Мына жер ерекше, себебі сөнген жанартау. Біздің Қазақстанда Везувий сияқты алып жанартау болған дейді. Қуанышқа орай сөніп қалған. Бірақ артынан осындай керемет орын қалдырған. Біз балаша қуанып көріп жатырмыз. Бұл жер балалар алаңы деп аталады екен. Бәрі өрмелеп, ойнап жүр. Мен де қызығып түсіріп жүрмін. Отырып демалатын жерлер де бар. И для меня это тоже очень интересно, потому что я могу поснимать видео так необычно, например, там, не знаю, сквозь дырку. Или же вот здесь вообще можно устроить себе укрытие, поспать здесь, например. Қатутау таулары туристерді ғана емес, онымен қатар фотографтарды да қызықтырады. Мұнда жанартау пейзаждары, фотосессиялар үшін өте қолайлы бірегей табиғи композицияларды табуға болады. Ежелгі тас түзілімдері, ерекше тау жыныстары басқа жерлерде кездеспейтін жарқын ерекше кадрлар жасауға мүмкіндік береді. Для того, чтобы сфотографировать что-то красивое, не обязательно, что это должно быть большое. Әдемі суретке түсіру үшін нысандардың үлкен болуы маңызды емес. Мысалы, Байкал көлі теңіз сияқты үлкен. Сондай-ақ, кішкентай шалшық сияқты көлдер болуы мүмкін. Және олар әлде қайда әдемі болып шығады. Адамдар да солай. Мына жерде сол сияқты. Жанартау орны. Келген сайын жаңа нәрсе табамын. Түс, көлеңке. Керемет орын. Снимать. Замечательное место. Арнайы пейзаждар мен табиғи нысандарды іздейтін кәсіби фотографтар үшін Қатутау нағыз жұмақ. Жанартау жыныстары, жарық пен көлеңкенің күрт қарама-қайшылықтары, сондай-ақ күн мен кешкі сәулелерде түстердің ойнауы керемет көрнекіліктер жасайды. Бұл жер пейзажға да, сәулет немесе табиғи сурет үшін де жарамды. Вулкан қандай болады? Вулкан көрмеген өмірімде, бірақ тыстап көрсек гипс қақсайды кішкене, бірақ енді шың ғой бұл. Сондай болған. Туристер әкеліп бердіңіз бе жоқ? Туристер дегенде жоқ. Мен осы бір ай бұрын келген өзім зерттеуге, видео түсіруге. Және бізде қазір енді визитшісі шақырып қалғаннан тағы да келіп отырмын. Бітпеген кадрларымды түсіріп алып, бұйырса жақсы-жақсы видеолар шығарамыз. Контент жасаушылар арасында танымал болғанына қарамастан, бұл орын әрқашан жұмыс істеуге ыңғайлы бола бермейді. Таулардың барлық аймақтарында жақсы жол жоқ. Демек, әдемі орындарға жету үшін біраз жаяу жүруге тура келеді. Инфрақұрылымға байланысты бұл жерде осындай дәретхана бар. Дәретханасы. Сақ қойған.
ағаштан жасалған. Ұлттық саябақ аумағында біз көрген кезекті нысан Катутау тауларынан 15 шақырым жерде орналасқан. Немел ұлттық табиғи паркінің бетке ұстар туристік нысандарының бірі Ақтау Борлы таулары. Бұрындары бұл жерде ежелгі Тетис мұхиты болған деседі, бұл соның түбі мұна таулардың жасы 400 миллион жылдан асады екен. Ақтау таулары Алтынемел ұлттық паркінің оңтүстік шығысында, Жоңғар Алатауының жотасының оңтүстігінде Басшы ауылынан 72 шақырым жерде орналасқан. Таулардың Ақтау атауына қарамастан, бұл жерде басқа да түстер бар, мысалы сары, күрең қызыл, тіпті қызғылт түстер де кездеседі. Алтынемел ұлттық паркі геологиялық түзілімдер қанықтығы бойынша геопарк мәртебесіне ие көптеген әлемдік резерваттардан асып түседі. Ақтау таулары бұл бірегей аумақтың геологиялық палеонтологиялық шежіресін көрнекті түрде қалпына келтіруге, құрлықтың алғашқы аралдары пайда болған сәттен бастап шөлді таулардың қалыптасуына дейін оларға тән флора мен фауна мен ұзақ тарихты көруге болатын орын. жылдар аралығында бұл жерде Қазақстан мен америкалық ғалымдардың бірлескен экспедициясы өтті. Сол экспедициясында Ақтау тауларының маңынан ғылымға бұрын соңды белгілі болмаған бронозаврдың қаңқасы табылды. Оған Ақтау титан деген ат берілген, және бүгінде ол Қазақстанның ғылым академиясында жәдігер ретінде сақталып тұр. Ақтау тауларынан, фаунаның қалдықтарынан басқа ежелгі ағаштардың жапырақтары, терек, тал, қарағаш, бүрқарақат, айланта және басқа да өсімдіктердің іздері түрінде миоцен флорасының орындары табылды. Сондай ақ осы аймақта өсетін қазіргі тоғай ағаштарының ата-бабалары, протоғайлар табылған. Бұл ағаштар сексеуіл деп аталады. Қазақстанда жалпы бұл ағаштарды шабуға, қандай да бір зиян келтіруге тыйым салынған. Заңмен қудаланады, естеріңізде болсын. Тау етегінде туристерге шатырлар қойып, түнеуге болатын арнайы аймақ бар. Бірақ бір ескеретін жайт, өзіңізбен бірге жеткілікті су алып келген дұрыс, себебі бұл жерлерде бұлақ көздері жоқ. Жалпы мен үшін кез келген туристік инфрақұрылымда екі басты дүние бар. Бұл әрине жол, жолдың жағдайын жаңа өздеріңіз көрдіңіздер. Екіншісі дәретхана. Мына жерде жаңа дәретханалар пайда болыпты. Бұл жердегі дәретханалар заманауы және жайлы, бірақ олардың жағдайын туристердің өздері қадағалап отыру керек. Ұқыптылық пен тәртіпке назар аудару әрбір келушінің тазалық пен жайлылықтан ләззат алуының кепілі. Ақыр соңында тәртіпті сақтау бұл ыңғайлы болу үшін құрылған табиғат пен инфрақұрылымды бағалайтын және құрметтейтін әрбір адамның жауапкершілігі. Бұл жерде жазғы маусымда туристердің көп келетін уақытында мына паддондарының үстіне арнайы глэмпингтерді орнатады екен, яғни келіп түнеуге болады. Туристер мұнда тау шатқалдарын аралау үшін велосипедтермен жиі келеді. Сондай ақ мұнда мотоциклдермен келуге де болады. Бірақ тау жыныстарының сынғыштығына байланысты шатқалдың ішіне кіруге тыйым салынған. Сіздерге арналған арнайы осындай шатырлар ұйымдастырылған. Бұл жерде өзіңізбен бірге тағамдарыңызды алып келіп, мына жерде шағын осындай пикник ұйымдастырсаңыз болады.
Міне осы кезде Алтынемел ұлттық саябағын осылай көрдік. Бұл жерге деген қызығушылық артып келе жатқаны сөзсіз. Туристер ағынның артуына жауап ретінде заманауи инфрақұрылым да көбейіп келеді. Бұл әрине қуантады. Аймақтағы туризмнің даму келушілерге ыңғайлыға келіп қана қоймайды. Сонымен қатар саяхатшылардың жаңа буынына қол жетімділікті қамтамасыз ете отырып, бірегей табиғатты сақтауға көмектеседі. Назарларыңызда болған Дархан Дала жобасы жаңа бағыттарда жүздескенше.